Ілтипат 9-ға толады. Осыны қазір тағы ортасына қойып, қазір осылай құттықтайтын боламыз қазір. Кеттік, давай. О! Та-дам! Давайте, кеттік ал. Өзі ұйықтап жатыр, бірақ біз құттықтайық деп жатырмыз. Иә, кеттік ал. Ілтипат. Әміржан қайда? Ілтипат. Ілтипат. Тоқта. Ілтипат. Туған күн. Менен, туған күнің менен. Уй! Тоқта, тоқта. Тоқтай тұр. Қош, тоқта. Ей, туған күніңмен. Ал. Өшіре салшы, өшіре салшы. Ей, тоқта, өшірме, өшірме. Көке өшіреді. Көке өшіреді. Тұршы. Бол, Ілтипат, енді үрле мынаны. Үрле ал. Ал, туған күн құтты болсын енді. Ал, үрле. Ал, үрле. Молодец! Туған күніңмен, Ілтипат. Туған күнің құтты болсын. Молодец. Біздің Ілтипаттың бүгін туған күні, ол 9 жасқа толды. Бірақ не екенін білмеймін, көңіл күйі жоқ. Ал мұнда Мұқаш тұр, мені түсір, мені түсір деп. Бұның күшті шапкасы бар. Мұнда Инабат менің жаман шапкамды киіп алып мәз болып тұр. Ал апасы қайда екен, апасы? Апасы қайда екен? А, ана жерде сөйлесіп тұр екен. Енді бүгін Ілтипаттың туған күні болғандықтан қайтадан өзенге бара жатырмыз. Кішкене өзіміз түсіп, суға түсіп келейік деп. Мама, Ілтипат, Мұхамеджан, мен, сосын Әміржан, сосын апа. Но Біз сонымен қайда бара жатырмыз, ал айтыңдаршы. Біз суға түсуге бара жатырмыз. Бүйенге. Иә. Бәрі бір бір напиток және мороженое алды. Ал Мұқаш не алды? Фонарик, өз ақшасына алды ғой. Өз ақшасына фонарик алды. Өзіне алды. Короче, өліп талып келе жатырмыз суға түсуге. Шаршап па? Иә. Еще жолдың бәрі мынандай аяқтан өте суланып осындай ғой. Сен де шаршадың ба, Мұқаш? Мына алыс па екен? Біз қазір Ілтипаттың туған күніне осы Бүйен өзеніне келдік. Біз енді қазір осыған түсетін боламыз. Және де бір қызықты айтайын ба? Ана жолдың ар жағында біздің апамыздың бұрынғы үйі бар. Ендеше біз суға түсейік. Мынау Бүйен, бұрынғы біздің бала кезімізде ары бері өтетін су. Одан мына судың ар жағынан былай қарай өтіп сабаққа баратынбыз. Қазір енді бұл жақта ешкім тұрмайды. Мен сені суға құлатамын ана жаққа барып. Айтып қой кет. Ладно, ладно, вот это. О, молодец. Я ведь это. Ой. Қайсы, маған қараңдар. Мұқаш, қара. Мұқаш. Мұқаш. Мұқаш, қарасашы. Мынау сонымен кімнің үйі болды? Мына қабырға. Ауыл мына жақта. Аха. Мынау Манар апаның үйі ма? Иә. А, Ане тұр ғой. Жоқ, білемін ғой, анау ағаштардың іші. Жоқ, міне, мына тау, міне, мына тау. Мынау ма? Иә. Көрейік енді, жүріңдер. Бүйтіп қоршап, дәу огород, біз керемет ауылда үлкен, ең үлкен огород салған. Мамамдар кетті. Қайсы екенін білмеймін. Керемет құс көп асырайды, қаз, не. Содан кейін Ана жерде де бір үй болған ғой, мен төпешік. Или мынау клет болып, анау үйіңіз емес па, случайно? Мына жақта да бір үй болған осы. А, басқа үй ма ол? Бір ар таман бір үй болған. Онда оралма 91-жылдары ғой, иә, оралмандар келіп жатты сонда. Бір осы жерге бес алты қазақ үймен оралмандар келді, ана үйде ескі деп көшіп кетті олар. А неші? Сонда қай жылға дейін тұрдыңыздар бұнда? 91 нәрсесі, әйтеуір 91-де болдық енді, оралмандар келгенде осы үйде болды. Мен білемін, 91-де оралмандар келіп, мына жерге бес алты қазақ үймен отырды. А ең алғашқы оралмандардың келетін жылы. В общем, мына үй міне. Соны Гүлнара тәте. Міне, мына төмпешік. Әне төмпешік тағы тұр. Иә. Мынау үй, мынау клет қой деймін, ә? Солай шығар, ұзын қора болған былай қарай. Ұзын қора болған, керемет ұзын. Мал көп болды ғой өйткені. Ұзын қора болды. Ар жағы анау жардан мына тас жолға дейін тура. Огород қоршамай ақ осылай салған. Мал түспейді сол кезде. Құр айдайды. Айдап жібереді. Ауылдың балалары ұрлап та жатады, бірақ неғып ұрладың демейді. Сатпайды ғой ол кезде. Ұрлап та жеп жатады түнде балалар келіп. Бәрібір сонда да сала береді огород. Дәу. Мынау сол кезеңде есік алдында тұрған ағаш болатын, иә? Ағаш бар болған, иә, ағаштар бар. Былай қарай барып көрейік па? Клубника болған, не болған, сол бәрі. Мына жер сонда жарға жақын тұрыпсыздар ғой, иә? Атаман жар болған, не. Не, қырман бар ғой. Қырманнан алады да, ол кезде атқот деген болады, бидайдың бәрі. Соны әкеп мына жерге тілекте саған неде төгіп тастайды. Бәрі. Әлгі малға жем бермейміз, өзі жеп, сол тойып шашылып жатады. Көрдің бе, жар да жақындап келеді, кішкене бері қарай мына жерде. Құлаған, иә? Жар жақындаған ғой. Әйтпесе кішкене алшақ болып па еді Иә, бұрын? Ар таманда ары сияқты енді бері уже жақындап келеді. Өзі құлап жақындап келе ме екен? Анау жерде именно өтіп кететін. Анандай көпірді алып кетсе де, былқылдақ көпірді әрең әрең алатын ғой енді. Өтіп кетті. Мындан өтірік анандай неден жасаған көпір бар болған оның қолдан. Енді көпір қалмапты. Төте өткенде. Жарайды. Ішіп алдыңдар ма шын? Тазалық сақтау керек қой негізі. Ішіп алсаңдар да. Осындай инеліктерді ұстап ойнаушы еді ғой бәрі. Инелік қылып. Иә, бұрын сөйтіп ойнайтынбыз. Қаз балалар өйтіп ойнамайды. Қайсы маған қарасаңыз, ал видео суретке түсіремін. Қолдарын көтеріңдер. Ай, дейтіндер ау. Қазір мен қазір түсетін боламын, ана екеулері секірейін деп жатыр. Қараңдар. Секірсеңдерші енді. Біз енді үйге қайтып бара жатырмыз. Бүгін біз Ілтипаттың туған күнінде осы күштілеп тұрып биенге түстік. Ұнады ма сендерге? Иә. Мынандай күшті табиғат, иә? Иә. Ағаш, мына өзен, міне. Мына тылсым табиғатпен үндесіп жатқан адамдар қандай бақытты. Мына күшті суға мен де түстім, сен де түстің, Мұқаш та, Әміржан да, апасы да, Ілтипат та. Енді кеттік, иә? Бер, бер енді. Енді қайтарда өзі айдап жүрсін. Отырғызды, соны итеріп сал. Отыр. Бұрып бер. Ал, отыр. Сақпай ананы. Мұқыш, мынаның мұрнында сақ қой. Давай. Давай. Өзі айдайды ғой. Өзі айдай алмайсың ба? Айдай алмайсың ба?